Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей басты тақырып және оның жүргізушісі мен Мейрамгүл Мәдәлі. Кешелі бері әлеуметтік желіде өрт сөндірушілердің әскерилерді жарылыс болатынын біле тұра ақпаратты жасырып қашып кеткенін айтып кінәлаған видеосы тарап, оқиғаның арты үлкен дауға ұласып отыр. Бұл рас болса, кінәлілер кімдер? Олар жазалана ма? Оған қоса бүгін президент қорғаныс министрінің отставкаға кету жөніндегі өтінішін қабылдады. Енді кінәлінің кім екенін анықтауда күдік көбейіп, мәселе күрделеніп барады. Осы тұста бір адамның жұмыстан кетуі мен жазықтыларды жазалау жағдайды қаншалықты өзгертеді деген сауал туындайды. Арыс пен Тараз оқиғасы тағы да қайталанбасына кім кепіл? Осы тақырыпты қозғаймыз. Бүгін біздің студиямызда келіп отырған қонақтарымызды таныстыра кетейін. Талғат Уәли, төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі. Талғат мырза, қош келдіңіз. Данияр Жүсіпбек, бұл кісі ұлттық қорғаныс университетінің инженерлік әскерлер кафедрасының аға оқытушысы, подполковник. Қайырлы кеш деймін өздеріңізге. Міне, біз көрсетіп жатырмыз, қарасаңыздар болады. Бұл әлеуметтік желілерде тарап жатқан видеолар, көп видеолардың біреуі, иә, негізінен. Енді осы тұста мынандай мәселе туындайды, иә. Талғат мырза, өзіңізден сұрағым келіп отыр. Қазірдің өзінде қаза болғандардың саны шамамен 15-ке жетіп отыр. Бірақ менің білуімше әлі іздестіріліп жатқан азаматтар бар, иә, оқиға орнында. Олардың басым көпшілігі өрт сөндірушілер, қаза болғандардың ішінде. Негізі жарылыс болған уақыттан кейін неше уақытта жеткен өрт сөндірушілер ол жерге? Кеш жарық, құрметті көрермендер, кеш жарық, Мейрамгүл. Ең біріншіден Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің атынан осы азаматтық қорғау органдарының және әскерилердің қайтыс болған азаматтардың отбасыларына, жақындарына барша министрлік басшылығынан қайғыра көңіл айтамыз. Марқұмдардың жандары жәннатта болсын, олар ерлікпен қаза тапты. Ал енді сұрағыңызға келетін болсақ, 26 тамыз күнгі оқиғада біздің Жамбыл облысындағы Байзақ өрт сөндіру бөлімшесіне кезекші пультіне сағат 18:47 минут кеткен кезде, кешкі сағат 6:47 минут кеткен кезде әскери бөлімде өрт шыққандығы туралы хабарлама келіп түскен. Ал біздің алғашқы өрт сөндіру көліктері ол жерге сағат 19:12-де жетіп үлгерген. Жетіп үлгерді, иә, яғни жылдам жетті, иә, негізі. Енді өзіңіз де көрген боларсыз, мынау әлеуметтік желіде тарап жатқан видеолармен танысқан боларсыз деп ойлаймын. Ол ауруханада жатқан өрт сөндірушілердің оқиғаны өзінің аузымен айтып жатқандығы, иә. Енді осы жерде екі мәселе айтылды. Бірінші мәселе, ол осы әскери азаматтардың жалған ақпарат берді деген мәселеге қатысты. Яғни олардың айтуынша, бұл жерде жарылғыш заттар жоқ деген мәлімет берілген. Сәйкесінше өрт сөндірушілер осы мәліметке сеніп, біз өрт сөндіруге кірістік деген мәселеге қатысты. Сіздердің пікірлеріңізді білгім келеді. Енді республикалық не дейміз оны? Жауапты орган. Yeah, жауапты органның пікірі. Мейрамгүл, біріншіден мына студияда тұрған сіз де, мен де ол оқиға орнында болған жоқпыз, көзбенен көрген жоқпыз. Бізге тек қана жаңағы жедел хабарламалар келіп түседі, соның негізінде біз ресми ақпарат беріп отырамыз. Бірақ та барлығымыз көріп отырмыз, жаңағы әлеуметтік желілерде біздің өрт сөндірушілер бізге жарылмайды деп айтқаннан кейін барып қана өрт сөндіруге кірістік деп тұр. Кеше төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин ресми мәлімдеме жасады бұл туралы. Біріншіден, қазір алдын ала қандай да бір болжам айтып, мынау кінәлі, мынау кінәсіз деп айтқанымыз ол әбестік болар. Бұл жерде арнайы жаңағы әскери тергеу ұйымы жұмыс істеп жатыр. Біріншіден, тергеу аяқталған жоқ. Екіншіден, тергеуге нақты дәлелдер, нақты осы жаңағы ауруханада жатқан біздің қызметкерлеріміздің дәйектері келтірілген, барлығы есепке алынатын болады. Және де бұл мәселе тек қана қорғаныс министрлігінің, я болмаса төтенше жағдайлар министрлігінің басшыларының бақылауындағы мәселе емес, бұл тікелей президенттің бақылауындағы мәселе. Сондықтан ең бірінші тергеудің аяқталған нәтижесін күту керек. Ол жерде егер де мысалы әлеуметтік желілерде әртүрлі пікірлер айтып жатыр, әскерилер қашып кетті, өрт сөндірушілер қалып қалды деп, мен бұндай асық шешім қабылдамайтын едім. Себебі өзіңіз көріп отырғандай, қайтыс болған 15 адамның 9-ы азаматтық қорғау органдары, яғни құтқарушылар, өрт сөндірушілер, қалған 5-і әскерилер. Егер әскерилер ол жерден қашып кететін болса, ол жерде мәйіттер жатпас еді ғой. Енді әрине ол жерде өте оқыс оқиға болды. Кім не істегені, кімнің жаңағы қандай позицияда болғаны, оның барлығы тергеліп жатыр. Түсінікті. Ресми шешімді күтейік.
нақты тергеу аяқталсын, сол кезде нақты шешім. Жақсы, ол түсінікті, мүмкіндік болса жаңағы видеоны қайтадан берсеңіздер, осы әлеуметтік желіде соңғы таралған видеолардың бірі, жарылыс болып жатқандағы көрші асханада түсірілген видео екен. Міне қараңыздаршы, енді осының соңында жаңағы енді халықтың айтуы, біздің көріп отырғанымыз, әскери формадағы ма бір азаматтар қашып бара жатқаны көрінеді, қақпадан шығып, қақпаның үстінен кетіп бара жатқандығы. Бұлар кімдер болуы мүмкін? Сіздердің пікірлеріңіз, сізге байланысты. Бұны халық айтып жатыр, енді қазір бұл әскери азаматтар деп, өйткені біз бұны ажырата бермеуіміз мүмкін, расында. Сіздің маман ретінде пікіріңіз білгім келеді. Міне, бұл азаматтар. Сағат 20:20 енді шамамен. Енді сіздің сұрағыңызға толықтай тікелей жауап берер алдында, яғни әріптесіміз айтқандай, мынау кешегі жарылыс апаттарынан қаза болған әскери қызметкерлердің, төтенше қызметкерлердің ағайын туысқан бауырларына қайғырып көңіл айтамыз. Расында да бұл өте қайғылы хабар. Бүкіл қазақ еліне, тек қана қорғаныс министрлігіне емес. Енді нақтылай сұрағыңызға жауап бере келетін болсақ, және көрсеткен видеодағы әскери адам болмаса, бұл басқа саладағы адам деп айту өте қиын. Оны жай камерадан қарай салып, оның киім үлгісіне қарап, ол кісінің қай жерде, қай салада істеуін айтуын мүмкін емес. Неге мүмкін емес дейік отырып, бұл себепті жақсы жан-жақты жәндегі бір ғана камерамен емес, бұл камераны жан-жақты зерттеу қажет сияқты деп ойлаймын. Және әскери адамдардың, және әріптесіміз тағы да қайталап өтеуін, тек әскери адамдардың бұл саладан қашып, бұл жерден қашып, болмаса қашындар, болмаса жарылыс, бұл жерде заты жоқ деп айтуына, мен жеке өз басымның, және әскери адам ретінде ондай жағдайдың болуына мүмкін емес деп санаймын. Өйткені әскерилер қалай, ол кісі қашатын болса, және жерде, бәр жерде қашып кететін болса, онда ол кісілердің мәйіттері жөнінде айтқандай табылмайтын еді. Бірақ енді жаңағы өрт сөндірушінің берген сұхбатында ол айтып жатыр, кәдімгідей сапқа тұрып әскерилер кетіп бара жатты деп, бұл эвакуация процесі ғой, яғни өрт шықты, енді олардың ол ғимараттан сыртқа шығып кету заңды нәрсе, солай ма? Енді бұл дұрыс, сұрағыңызға өзіңізде бір бөлшерін жауап беріп отырсыз. Біздің белгілі нұсқамаларымызға байланысты өрт шыққан мезетте ол өртпен күресетін белгілі жауапты тұлғалар бар. Өрт сөндірушілер бар, әскери салада да. Сол кісілердің жұмысы ары қарай атқарылып, ол өртке қатысы жоқ, сөндіруге қатысы жоқ адамдарды эвакуациялау, адамның өмірін сақтап қалу мақсатында, және дегідей жүргізілген іс-шаралар деп айтуға болады. Енді қараңызшы, Данияр, мынандай мәселе ғой, өрт сөндірушілерді неге шақырды деген сауал туындайды осы жерде. Енді өрт сөндірушілеріне түсінемін, өзінің қызметін атқарып жедел барып тұр. Егер ол жерде жарылғыс саттардың бар екен белгілі болса, ол жерден әскерилер эвакуация жасалып жатса, не себепті өрт сөндірушілерді ажалға айдап сол жерге шақырды деген мәселе туындайды. Егер ол жерде жарылғыс саттардың бар екен белгілі болса, олардың жарылатыны белгілі болса, сіздің енді өзіңіз осы салада талай жыл қызмет еткен маман ретінде пікіріңізді білгім келеді. Дұрыс. Бар ма ол жерде жарылғыш саттар? Қалай білесіз? Сұрағыңызға мен толықтай жауап берейін. Енді өз маман ретінде. Бұл жарылғыш заттар өзі қойманың өзінің аты, солай айтып, қару жарақ, инженерлік қару жарақ оқ-дәрілер қоймасы деп айтылады. Бұл жерде белгісіз нақты жарылғыш заттар бар, бірақ және дегідей жарылғыш заттар жоқ деп айтты, жарылмайды бұл өшіру барысында деп айтты дегеннің бәрін мен бір кесіп жоққа шығарып, желіде тарап кеткен ақпарат болып тұрған себепті, бұл жерде енді тергеу жан-жақты жүргізіледі деп ойлаймын. Өйткені кім айтқанын, қалай айтқанын, қандай жағдайда айтылғаны, барлығы тергеу жүргізіліп, тергеу аяқталғаннан кейін нақты нүктесі қойылатын мүмкін. Жақсы, ол жерде өзіңіз бірнеше рет болдыңыз, сол қоймада. Ол қоймада қандай оқ-дәрілер сақталған еді, және ол оқ-дәрілерді сақтаудың қағидалары сақталған бе, өзіңіз барып көзіңізбен көргенде? Әлде ескі қойма ма? Жоқ, бұл ескі қойма деп те айтуға болмайды. Бұны ескі қойма болған күнде де өзіміздің, біздің белгілі нұсқамаларымызға байланысты тексеру уақыттары өткізіледі, регламенттік жұмыстар өткізіліп отырады. Және қандай оқ-дәрілер дегенге, ол жерде тек біздің инженерлік оқ-дәрілер сақталған, мәселе сақталған.
Және ок инженерлік тексеру және қоймалардың өзінің бір регламент нұсқамалары болады. Ол бар. Сол нұсқамаларға сәйкес тексерулер жүргізілі отырған, қауіпсіздік шаралары да сақталған деп ойлаймыз. Енді бір бетте тек қана жарылды деп оны айта болмайды ғой. Десеңіз мен сәл толықтыра кетейін. Сіздің сұрағыңызға енді сіз айтып тұрсыз ғой, мына жерде жарылғыш зат барын біле тұра неге өрт сөндірушілерді өлім аузына айдап салды дейсіз. Мен сәл өз пікірімді қоса кетейін, бұл жерде бізге келіп түскен ақпарат бойынша тротил жанып жатыр деген ақпарат түскен. Өздеріңіз білетіндей, жаңағы ғаламтордағы Википедияны ашып қарасаңыз да, тротил өздігінен жарылатын зат емес. Тротил тек қана жанғыш қасиетке ие. Ал егер де тротилға қосымша қандай да бір жаңағы жарылғыш құрал жаңағы араласқан болса, онда ше тротил жарылады. Өздеріңіз бейне жаңағы таспадан көріп отырғандай жарылыс болған. Демек, ол тротилдің қазір не себепті жарылғандығы анықталып жатыр. Бұл жерде нақты мына жер жарылады, бірақ та сендер барыңдар өшіріңдер деген пәрмен болмаған ешкімнен. Тротил жанып жатыр, ол өз жаңағы сол тротилді жанып жатқан өшіру керек деген нұсқама түскен. Алгоритмға сәйкес біздің өрт сөндірушілер өрт сөндіру жұмыстарына кіріскен. Ол жерде мысалы, бірінші біздің өрт сөндірушілер сумен жаңағы жақындап кеп, өзіңіз бейнетаспадан да көрсеңіз, жақындап кеп өртті сөндіруге тырысқан, бірақ тротил өзіңіз білетіндей өте күшті жаңағы химиялық элемент болғандықтан құрсуға өші қоятындай элемент емес. Және де сол жердегі біздің енді өкінішке орай қайтыс болып кеткен әріптестеріміз, сол тірі қалғандары бар, жаңағы айтып отырғанынша, бірден өрт сөнбегеннен кейін біздің өрт сөндірушілер артқа қарай шегінген. Артқа қарай шегініп, алыстан жаңағы лафетті жеңдер арқылы су берген, бірақ өкінішке орай дәл сол кезде жарылыс орын алған. Түсінікті. Талғат, сіздің жауабыңыз қанағаттанарлық, иә, расында солай. Данияр, енді өзіңізден сұрағым келеді. Халықтың арасында айтылып жатқан тағы бір мәлімет. Арыста атылған оқ-дәрінің қалғанын осы жерге алып келді, сол себепті бұл жерде жарылыс болды деген пікір, иә? Осыған қатысты сіздер пікіріңіз? Бұл сұрағыңызға мен былай жауап берейін. Негізі арыстың қалған оқ-дәрілерін ол басқа қоймаларға жеткізді деген мәліметті нақты бұл тасымалдау және оқ-дәрілердің бас басқармасы айналысқан. Оның қанша көлемде, қандай жағдайда қалай тасылған мәліметтердің барлығы енді сіздерде жоқ. Бізде мен ол сұрақтарыңызға толық мен сіздің жауап бере алмаймын. Бізбен байланысқа шығып тұрған тағы бір спикеріміз бар. Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Талғат Мамаев мырза телефон арқылы хабарласып тұр екен. Талғат мырза, қайырлы кеш. Енді негізгі сауал, иә, біздің қолымыздағы бар мәліметке сәйкес, мүмкін түзерсіз, 106 тұрғын үй, 12 коммерциялық объект және 3 мектеп бүлінген деп беріліпті. Қазіргі кезде 3 мектеп ертең 1 қыркүйек білім күні дайын ба осы балаларды қайта қабылдап оқу процесін ары қарай жалғастыруға? Жағдай қалай қазір? Иә, түсінікті. Мынау негізінде енді өздеріңіз білесіздер, расында да осы Жамбыл облысы Байзақ ауданында төтенше жағдай алған болатын. Сол алдын ала деректері бойынша өзіңіз айтып кеттіңіз, 118 меншік жылжымайтын мүлік объектісі зардап шекті. Оның ішінде мектептерде болған. Мынау енді мектептерге қатысты негізінде екі мектептің негізгі жөндеу жұмыстары бітіп, бүгінгі күнге мектептер дайын. Мал енді үшінші мектеп бойынша қазір жұмыстар жалғасуда. Және де негізінде осы бүгінгі күнге облыста осы жағдайға байланысты 5 жұмыс тобы құрылып, осы барлық нысандарды сараптама жүргізіліп жатыр. Түсінікті. Тағы бір сауал, ол мынау қаза болған азаматтарға немесе зардап шеккен азаматтардың отбасыларына байланысты, иә? Қандай көмек көрсетіліп жатыр әкімшіліктің тарапынан? Мен кейбір мәліметтерді естіп қалдым, тіпті қайтыс болған азаматтардың көбінің басында несиесі бар екен деген сияқты. Сіздер қарастырып жатсыздар ма бұл мәселелерді қазір? Енді қайтыс болған азаматтарға осы заңға сәйкес тиісті әлеуметтік төлемдер қарастырылған, бірақ енді соған қоса негізінде жергілікті бюджеттің енді облыс әкімінің шешімімен
қазір бір үстінен төленетін ақы белгіленді. Ол бір 5 миллион теңге көлемінде болады. Және де енді осы біздің мәліметіміз бойынша біраз азаматтардың өзінің несиелері екінші деңгейлі банктің алдында бар екен. Бұл мәселе бойынша бүгін облысымыздағы екінші деңгейлі банктардың филиалдардың басшыларымен сұхбат жүргіздік. Енді олар өздерінің тиісті жоғары тұрған банктерінің келісімен келісім хаттарын жіберді сол жерге. Егер де қолданатын олар қолдайтын болса, онда тиісті көмек көрсетеді осы екінші деңгейлі банк. Бұл жұмысты әлі жүргізіп жатырмыз. Енді біз енді сенімдіміз, мына екінші деңгейлі банктер осы қайтыс болған азаматтардың жанұяларына көмектеседі деп. Түсінікті. Енді бұзылған үйлерге қатысты, я, олардың ішінде мынау жеке азаматтардың үйлері бар. Оларды қайта қалпына келтіру мәселесі қазірдің өзінде қолға алынды ма? Бұл азаматтар қайда тұрып жатыр қазір? Ал енді негізінде енді қатты зардап шеккен үйлер ол Қайнар ауылында. Бүгінгі алдын ала деректер бойынша 19 үй. Ол 19 үйдің азаматтарының барлығына қазір уақытылы орналастыратын палатка құрылды үйлердің қастарына. Бүгіннен бастап негізінде жөндеу жұмыстары басталды. Түсінікті. Көп рахмет. Көп рахмет өзіңізге. Соңғы сауал, бүгін ғана министр отставкаға кететіні, министрдің отставкаға кету туралы өтінішін қабылдады. Президент жаңа министр де тағайындалып үлгірді. Енді осы тұста мынандай сауал туындайды. Әрине министрдің ауысуы осы мәселені өзгерте ме, өзгертпей ме деген сауал, елдің көкейіндегі сауал. Сіздердің пікірлеріңізше тағы да жарыс болу қаупі бар ма? Әсіресе Данияр мырза. Енді бұл бір ғана жауапты тұлғаның отставкаға кеткенімен шешіледі деп халықтың арасында жаңағы айтылып жатқан сөздерге енді қосылу-қосылмау екі ойда болып тұр ғой. Енді бұл бұдан былай алда қойылған нақты тапсырмалар бар қорғаныс министрлігімен, оның ол кісілердің орынбасарларымен, тікелей бастықтарымен бұндай салаларға, бұндай жолдарға жол бермеуге, бұндай жару салдарына жол бермеуге нақты тапсырмалар бар. Одан да нақты іс шаралар қойылған, алда атқарылады және бұдан алдында енді алдымызда тұрған ертең күнімізді білмейміз ғой. Енді бір алла болмаса жақсы, рұқсат етсеңіз. Түсінікті. Иә, қысқа нұсқа. Иә, Мейрамгүл, бір ауыз жаңа көмекке қатысты айта кетсем, төтенше жағдайлар министрлігі құқық қорғау қызметі туралы заңнамасына сәйкес қайтыс болған азаматтардың, осы эфирді пайдаланып айта кетейік, өйткені көптеген азаматтардың сұрағы, құқық қорғау заңнамасына сәйкес қайтыс болған азаматтарға соңғы жаңағы отырған қызметіндегі 60 айлық жаңағы жалақысы тағайындалады. Сондай ақ жерлеу рәсімдеріне 3 айлық жалақысы тағайындалады. Және де бүкіл азаматтық қорғау органдарының қызметкерлері бір күндік жалақысын осы азаматтардың отбасыларына үлестіріп отыр. Сондай ақ тікелей министрдің тапсырмасымен бізде өзіңіз білесіз, Көкшетауда азаматтық қорғау органдарының академиясы бар. Мысалы мына біздің қайтыс болған әріптесіміз Александр Микрополаның 16 жастағы Грек деген ұлы бар екен. Ол жігіт мен әкемнің ерлігін ұмытпаймын, қайталаймын, осы ізін жалғастырамын деп отыр. Осындай азаматтарға жаңағы конкурстан тыс сол оқу орнына түсуге мүмкіндік беріп жатсыздар. Жақсы, көп рахмет. Азаматтарымыз аман болсын, еліміз аман болсын деген жақсы тілекпен бүгінгі бағдарламамызда аяқтағым келеді. Аман болайық ағайын. Солай дейік және солай боларына сенейік.